Досымның әйелімен. Әнуар жақын досым. Сонау студенттік жылдардан бері жақсы араласып тұрамыз. Бірақ соңғы бірер айда онымен кездесуден қашқақтай бастадым. Неге екенін оның жүзін көрген сайын кінәлі адамдай бүгежіктеп қаламын. Неге дейсіз ғой? Өйткені мен оның әйелімен көңілдеспін. Бәрін басынан бастайыншы. Бірде жұмыста отырып, әлдебір себеппен Әнуардың үйіне телефон шала қалмасын бар ма? Трубканы әйелі Гуля көтерді. Алғашқы амандықтан кейін-ақ мен екенін білген соң ыңырси, сайқалдана сөйледі. Гуля келісті, ажарлы келіншек. Ыңырси сөйлеп сайқалданғанын қарасаң көрсең, үнемі жалаңаштау киім киіп, тәнін көрсете жарқыратып жүреді. Досың Әнуарды айтады. Тағы жұмысына кеткен 3-4 күннен кейін Әнуар пойызда жолсерік болып жұмыс істейді. Келетін шығар. Тіземді құшақтап жалғыз жатырмын. Балалары жоқ. Ішім пысты. Ол болмаса неге үйге келмейсіңдер? Не бір жерге апарып қыдыртпайсыңдар? Деп назана тіл қатты. Алғашқында не дерімді білмей қалсым да, артынша онда кешке мына жерге келе қал. Жақсы кафе бар. Отырып біраз сыралатайық дей салдым. Өйткені Гуляның сыраны жақсы ішетінін білемін. Ол жарайды деп қуана келісіп, менде бөтен ой жоқ еді. Тек досымның келіншегі ғой, зерткен болар. Біраз сыра ішіп, көңіл көтерейін деген едім. Дегенмен Гуля Әнуарға тұрмысқа шықпай тұрып, өзге жігіттермен қыдырып, кәдімгідей шайқап жүретін талай байқағанмын. Өйткені бір институт қабырғасында бір факультетте оқыдық дегендей. Жұмыстан келіскен кафенің алдына келіп, Гуляны күттім. Ол көп күттірмеді, сымбатты келіншек қой, ашық-шашықтау киініпті. Осының өзі-ақ еркекті арбап, дегбірін алғандай. Әу деп sıрадан бастағанмен отырысымыз қыза келе, әртүрлі ішімдік араласа бастады. Әбден қыздық, әртүрлі әңгімелер айтылды. Тіпті эротикалық, сексуалдық әңгімелер де айтылып қалды. Әбден қызған Гуля. Досым құмарымды қандырмайды. Оның ойлайтыны тек жұмыс, ақша табу. Қалай байысам деп армандайды. Маған қарауды қойды. Ойы далада. Мен байғұс онымен тар төсекте. Соңғы рет қашан болғанымды да ұмытып қалдым. Мен қалжыңдап, жүрміз ғой, шақырмайсың ба? Намек берсең, төсектегі тірлігіңді өзім-ақ бітіріп қатырмаймын ба? Ол маған өте сайқалдана қарады. Байқа, жеме-жемге келгенде отказ беріп жүрме, деді. Ұзақ отырдық. Ол да мен де масайдық. Мені үйге апарып таста, деді ол. Сөйтсем оның ойлағаны басқа екен ғой. Үйге кірген соң Гуля аузы ашылған бір коньякты алып шықты да. Ішейік, қайда асығасың, деді. Қызып қалған мен қарсы болмадым. Түннің бір уағы болды. Бір уақ қай сайтанның түрткені белгісіз Гуляның қолынан ұстап өзіме тарттым. Ол да осыны күтіп отыр ма, бірден құшағыма кіріп, ернімнен қадала сүйді. Лезде екеуміз тыр жаңалаш шешініп, диванға құлай кеттік. Гуля әбден шөлдеп қалғаныма таң атқанша маза бермеді. Төсектегі қимылы сұмдық. Қараңғы түнде жарқыраған аппақ денесі қандай шіркіннің. Таңертең қайдарда түнгі қылығыма ұялып тұрсам ол. Жиі кездесіп тұрайықшы деп сайқалдана тіл қатып, ернімнен қадала сүйді. Сол түннен бастап Гуля екеуміз арамызда ашыналық қарым-қатынас орнады. Көбіне Гуля звондайды. Ана досың тағы кетті жұмысына. Келші тезірек, сағындым сені деп. Әйелдің өзі мияулап шақырып тұрған соң еркекте не жан қалады дейсің. Алайда Әнуар досым ғой талай жылғы. Оның алдында опасыздық жасағаныма қатты ұяламын. Ертең ол сезіп қалса өлім ғой. Гуляға бәрібір секілді. Тек оның ойы менімен төсекте кездессе болды. Не істесем екен,